Әлшер. Алло. Сүлім бастап деп, кезетсейш. Кәс-кәс, 5 минутке тұрш, ең қызық жеріне келді. Қолы қалт етсе, бар уақытын компьютер клубтарында өткізетін геймерлер көп. Қазіргі таңда түрлі виртуалды ойындардың қызығына батыратын мекемелердің саны артпаса кеммей отыр. Виртуалды әлемнің қызығына тоймайтын ойыншылардың қатарында балалар ғана емес, ересектер де бар. Олардың ойынға берілетіндігі сондай, компьютер алдында күні-түні отырады. Бұл компьютер клубының иелеріне де тиімді болса керек. Адамдар саны көп, және адамдар әртүрлі оқушыдан бір 40-50 жастағы адамдар да келеді. Бізде сонда тариф деген бар. Жаса 3 сағат, 5 сағат және тариф ночь деген. Пятница күні келген кезде олар көбінесе ночь отырады. Негізі субботамен воскресенье выходной ретінде ночь уақытына отырады. Сағат 11-ден таңғы 8-ге дейін. Компьютер ойындарының өзіне баурап алатындығы соншама, ойыншылар өз-өзін ұстай алмай виртуалды әлемнің құрбанына айналуда. Есі кіріп, ойы түзелмеген бүлдіршіндер былай тұрсын, ересек адамдар да құмарлыққа беріліп кетеді. Бізде солай ойнаса, сындырып, және бір нәрсені қиратса, бізде оған өз айыппұл тағайындалады. 15 жастағы балалар, 17 жастағы балалар өзінің эмоциясын ұстай алмайтын жігіттер ғой негізі. Экранның ар жағындағы әлемге құмарлықпен берілмей, шынайы өмірді де тепе-тең алып жүретін жасөспірімдер де бар. Алайда ойыншылардың барлығы бірдей компьютер алдынан уақытылы тұра алмайды. Тәуліктеп отырып, ойын ойнаудың соңы тәуелділікке әкеледі. Неғұрлым біз ойынды көп ойнасақ, сол ғұрлым өзіміздің әлеуметтік ортамызбен виртуалды ортаның арасы бұзылады. Ол жерде бүкіл өзінің персонажы көптеген күштерді олар сатып алады, ойында ұтып алады, және де ол сол персонажы өте мықты болып шығады. Тағы бір инструменті ол балаға әртүрлі приздерді немесе сыйлықтарды беру ойындарда. Себебі біз әрдайым бізге не ғұрлым бізді мақтаса, бізге бір сыйлықтарды берсе, біз сол ғұрлым сол адамға немесе сол ортаға қызығамыз. Кез келген дүниенің зиянымен қоса пайдасы да болады. Сол секілді компьютерлік ойындардың да артықшылықтары бар. Ойындардың пайдасы бар. Қазіргі кезде мысалы бізде көз бұлшық еттерін, немесе ойлау қабілеттерін дамытатын ойындар өте көп. Мысалы бізде тек қана атыс шабыс ойындар емес, сонымен қатар бір нәрсені құрастыру, соғу, дамыту, стратегиялық ойындар, оның барлығы балаға пайдалы. Әлшер, ау. 5 минут емес, жарты сағат өтті ғой. Болды. Болды, болды. Кешірім сұраймын, расында компьютер ойындарына берілетініміз сондай, қалай уақыттың зымырап өткенін байқамай қаламыз. Артық ішсең су да зиян деген, сол себепті құмар ойындарға көп әуестенбей, дер кезінде бас тарта білген жөн.